Шайхиева Гүлнұр Зариповна. Дінмұхаммед Қонаев атындағы 66-шы мектеп-лицейінің тарих пәні мұғалімімін. Тарих ғылымдарының, яғни гуманитарлық ғылым магистрі. Бүгінгі тақырыбымыз Қазақстандағы алтын адамдар тарихы. Жалпы алтын адам бұл қайталанбас, ешқай жерде қайталанбайтын тарихтың, қазақ тарихының қайталанбас үлгісі. Яғни салыстыра айтатын болсақ, мысырлықтар өзінің пирамидаларымен мақтанса, біз өзіміздің тарихи мұрамыз, археологиялық жетістігіміз алтын адамдармен ауыз толтырып айта аламыз. Соған байланысты бүгінгі тақырыбымыз алтын адамдардың тарихымен таныстыруды бастайық. Жалпы Қазақстанда бәрімізге белгілі алтын адам десе, есімізге Алматы қаласының маңындағы Есік қорғанында табылған алтын адам елестейді. Яғни көпшілікке танымал бұл сол алтын адам, яғни оны Кемал Ақышев тапқан 1969-70 жылдары тарихи археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде осындай үлкен жетістікке жеткен болатын. Енді жалпы алтын адамдар тарихында ең ұлы үлкен жетістік осы әрине Есік қорғаннан табылған алтын адамды айтуымыз әрине ерекше орын алады, себебі ол ең бірінші осындай тарихи ескерткіш ретінде табылған орын. Бұл жерде табылған ер адам немесе әйел адам деген сауал туды, себебі ол кезеңде әйел адам ба, ер адам ба табу өте қиынға соқты, себебі арнайы құрылғылар арқылы оны зерттеуге мүмкіншілік болмады. Оның себебі сүйектерінің қатты қолдан қолға көшу кезінде қатты зақымданып қурап кеткеніне байланысты мүмкіндік болмады, бірақ киген киіміне, қасында қойылған заттарына қарай оны 20 жастағы ер азамат деп, және қарапайым ер азамат емес, ол билеуші ретінде пайымдалып отыр. Себебі оның киімдері, жаң бас киімі үстіндегі және киілген аяқ киімдерін қарау арқылы, сол ондағы безендірілген бейнелер арқылы оның қарапайым емес сақ ханзадасы деп топшылауға әбден мүмкін. Яғни сондай мүмкіндік берді. Яғни бас киімі, денес жаңа үстінде киімі және аяқ киімін қарайтын болсақ, бұл ол жерде тек қана сақтардың мәдениетінен ғана емес, сонымен қатар олардың дүниетанымын көруге болады. Себебі сақтардың дүниетанымы бойынша жер асты, жер үсті және аспан әлемі деп үшке бөлінген. Осы сақ ханзадасының киімі де осы дүниетанымға әбден дәлел бола алады. Бұл бас киімде шошақ бөрікті бас киім болуы сақ ханзадасының Тиграхауды тайпасына жататындығын белгісі. Себебі Тиграхауды немесе шошақ бөрікті деген мағына береді. Жалпы біздің жерімізде көптеген сақ тайпаларының көптеген атаулары бар. Мысалы, Тиграхауды ол Жетісу аймағын мекендеді. Исидондар орталық Қазақстанды мекендеді. Аримаспалар шығыс Қазақстанды, Аргипилер солтүстік Қазақстанды. Жалпы сақ тайпаларының көпшілігі осы бүкіл Қазақстан территориясын қамтады. Енді осы алтын адам деген түсінік тек қана Есік қорғанына қатысты емес екенін кейінгі жылдарда табылған алтын адамдар дәлелдеді. Оның ішінде дәл қазіргі уақытта Қазақстанда 8 алтын адам табылған. Оның үшеуі әйел адамдар, қалғаны ер азаматтар. Олардың да барлығы осы тарихта алар орны өте зор, себебі бастан аяқ алтынмен апталып жерленген. Жалпы сақтардың жерлеу дәстүрі бір-біріне ұқсайды, және қасына жерленген адамның қасына қойылған заттарына байланысты олардың мәдениетін, дүниетанымын, қандай
шаруашылықпен айналысқан барлығын көруге болады. Енді бұл қайталанбас, ешқай жерде қайталанатын, бұл қайталанбас туынды екенін бәрімізге мәлім. Енді екіншісі, сөзге тиегетерім, бұл Үржар ханшайымы. Жалпы Үржар ханшайымы Шығыс Қазақстанда табылған. Шығыс Қазақстанда Үржар ауданында табылған. Жол оңдау кезінде кездейсоқ осындай археологиялық қазба ескерткішіне жолыққаннан кейін 2013 жылдан бастап зерттеу жұмыстары жалғастырылған. Соның нәтижесінде ол жерден Үржар ханшайымы деп аталып кеткен әйел адамның денесі табылды. Сүйектерін зерттеу арқылы, қасында қойылған заттарын зерделеу арқылы оның әйел адам екені анықталды. Оның бір ерекшелігі басқа алтын адамдарға қарағанда бастан аяқ алтынмен апталмаған. Алайда оның бас киімі ешкімге ұқсамайтын, сәукеленің сыртынан айналдыра сыммен, алтын сыммен оралған тәжі болды. Оның тәжінің алдында самұрық құстың суреті кейін қайта қалпына келтіріліп, бізге қазіргі таңда ұлттық мұражайда тамашалауға болады. Оның бас киімі жаңағы тәжінің астында жібек қызыл мата болған, ал төбесінде көкшіл сәукеле сияқты, тағы да жаңағы алтын адамдағы сияқты ұшты, яғни шошақ бөрігі болған. Ол бөрігі қазіргі таңда қазақ қыздарының тұрмысқа шыққанда киетін сәукелесіне өте ұқсайды. Сонымен қатар Үржар ханшайымының бір ерекшелігі сол зерттеу қазба жұмысын зерттеген кезеңде қолында ұстап жатқан бір нәрсесі болған байқалды. Кейін анықталғандай ол папоротник болып шықты. Яғни осыдан келе ол дәулетті отбасынан шыққан әйел болса да өзі емшілікпен айналысуы мүмкін, немесе бақсы әйел ма деген емшіме жаңағы шөптердің емдік қасиеттерін білетін әйел адам болуы мүмкін деп пайымдайды. Сонымен қатар оның тәжінде де өсімдік текте және зооморфтық өрнектер басым келеді. Оның ерекшелігі алдында жаңа атап өткендей бас киімі алтыннан жасалса да үстіндегі киімдері жүннен тоқылған және қасында екі қолы жоқ ер азамат жерленген. Бұл ол сол өмірдегі өзінің құлы болуы мүмкін деп мүмкін екен жазады зерттеушілер. Ол Үржар ханшайымы осы сақ дәуірінде өмір сүрген, біздің заманымыздан бұрынғы 4-3 ғасырларға жатады. Шамамен жасы 40-45-тегі әйел адам. Енді келесі ол соңғы табылған екінші алтын адамға теңелетін адам, бұл Елеки сазы деген жерде Қарағанды облысы, Шығыс Қазақстандағы Тарбағатай ауданының Көкжыра деген ауылында 90 шақырым жерде табылған Елеке сазы алтын адамын атап өтуге болады. Ол осы соңғы табылған алтын адам 2018 жылы табылды. Оны зерттеуші археолог, ғалым Зейнолла Самашев. Шамамен бұл алтын адам 8-ші ғасырда өмір сүрген 17-18 жастағы бозбала деп пайымдаймыз. Яғни бұл жерде сонымен қатар қыз бен тағы бір жігіттің жерленгені байқалады. Ал алтын адамның жаңағы екінші алтын адам деген атқа ие болған Елеке сазынан табылған алтын адам несімен ерекшеленеді? Себебі үстінде жаңағы қабірінің үсті сынып кеткенде төмен түсіп кетіп, ол астында жерленген адам бар екенін білмегендіктен алтын бұйымдары тура сол күйінде сақталғанын көрсетеді. Соның арқасында ол тоналмай бүгінгі күнге дейін сақталған. Себебі осы заманға шейін, яғни 21-ші ғасырға шейін қаншама археологиялық қазба жұмыстары болса, олардың барлығы біздің тарихымызда тонауларға,
ұшыраған белгілі. Келесі 4-6 адам бұл Сармат көсемі. Сармат көсемі Атырау облысы Жылой ауданы Құлсарыға 70 шақырым жерде орналасқан жерден табылды. Сармат көсемін зерттеген Зейнолла Самашев 99 жылдан бастап бұл зерттеу жұмыстары жүргізілген. Бұнда табылған ер адамның жасы шамамен 45-55 жастағы ер адам. Ерекшелігі бұның қасында алтын мен апталған заттар өте көп болды. Киімі бастан аяқ алтынмен және оның шаш түйетін, оның яғни шашы ұзын болған және шаш түйетін байламшасына шейін сақталып қалған екен. Қару жарағы, қорамсақ және аса таяғындағы самұрықтың бейнесі алтынмен жасалған, осы жерден көруге болады. Бұны да қазіргі таңда ұлттық мұражайдан тамашаласаңыздар болады. Келесі алтын адам бұл Тақсай ханшайымы. Тақсай ханшайымы 2012 жылы тағы да жол өңдеу кезінде, оңдау кезінде табылған, ол кейін археологиялық қазба жұмыстарын жүргізген археолог Яна Лұқпанова деген адам осы Тақсай ханшайымын тапты. Тақсай деп аталуында өзі сол Батыс Қазақстан облысы Долин ауылына жақын жерде аймақ Тақсай деп аталады. Оның өзі атайып тұр, тарихи атау екен, яғни Тақ Сай деген екі сөзден құралған. Тақсай ханшайымы әйел адам, ол бақсы болған, себебі оның қасында құрбан қашалатын нелері заттары болды. Құрбан қашалатын сонымен қатар қасында айнасы және тарағы болған. Бақсы немесе емші болғанын айтуға болады. Бұл ханшайымның да бас киімі шошақ бөрікті, сәукелеге ұқсас, сәукеленің екі жағында алтын мен төбесіне шейін жетіп тұрған жаңа сәукеленің айналасында алтын мен резендірілген. Ал мойнындағы алқасы алтыннан құйылған, қайда айтсам, қазір бір іші бір қуыс емес, кәдімгі алтыннан құйылған жгут сияқты. Сондай таза сол кезеңдегі өнердің, сол кезеңде алтыннан жасаудың шеберлігін көрсететін бұйым. Қолында және алтыннан жасалған білезіктер бар. Бұл ханшайым шамамен біздің заманымыздан бұрынғы 5-6 ғасырларды қамтиды. Қазіргі таңда ол жерде бар көрушілерге арналған табиғаттағы ашық алаңда ескерткіш орнатылған және сол жерде Тақсай ханшайымына арналған алаң бар. Яғни ескерткіш сол жерде барып көріп ханшайыммен танысуға болады және ол ханшайымның қалпына келтірілген реставрацияланған түрі ұлттық мұражайда бар және Орал қаласына барған адамдар Орал өлкелік мұражайынан да тамашалай алады. Ең үлкен біздің Қазақстанда, Қазақстандағы ең үлкен археологиялық қазба жұмыстары жүргізілген аймақ бұл Шығыс Қазақстан. Жалпы Шығыс Қазақстан қазіргі таңның өзінде де түсті металл өндіруден жетекші орындарды алады. Ол сонымен ойлап қарасақ, қазіргі бұрын сақтардың өздері сол аймақты мекендеген сақтарды аримас болар деп атаған екен. Ал оның мағынасы алтынды қызғыштай қорушылар деген мағынаны білдіреді. Енді осы аймақты зерттеген жаңағы Үржар ханшайымы бар, сонымен қатар Шілікті әміршісі бар, Берел қорымы бар. Осы жерлерді зерттеген кезеңде Шілікті әміршісін тапты, яғни келесі бір алтын адам. Бұл Шығыс Қазақстандағы Зайсан ауданында, бұл үлкен қорған, бір ғана қорған емес, бірнеше жерлеу орындар табылды. 200-ден астам жерлеу орын табылды, соның 50-і патшалар мен ханзадалардың, ақсүйектердің жерлеу орындары болып шықты.
Бұл жерден табылған шілікті әміршісі, шамамен 40-50 жас аралығындағы ер адам, оның қасынан 4303 алтын бұйым табылды. Өзің сөйлеп қараңыз, 4303 алтын бұйым. Бұндай табыс, бұндай олжа, тек ең бірінші алтын адаммен, яғни есік қорғандағы алтын адамда 4000-ға жуық алтын бұйымдар табылып еді. Екінші бұл жер өте үлкен қормен, алтынмен, алтынмен жасалған заттарының шеберлігімен ерекшеленетін орын бұл шілікті қорғаны. Шілікті қорғанын зерттеген Әбдеш Төлеубаев 2003 жылдан бері сол кісі зерттеген, а одан бұрын Черников деген археолог зерттеген. Бұл жерден табылған археологиялық жәдігерлер ұлттық мұражайда сақтаулы және қалпына келтірілген түрі, шілікті әміршісінің түрі де осы жерден көруге болады. Келесі бір алтын адамның әйел алтын адам бұл Берел Сұлуы. Берел Сұлуын жалпы тапқан адам сол жерді 1997 жылдан бастап зерттеп келе жатқан Зейнолла Самашев археолог, қазақтың атышулы археологы. Осы 20 ескерткіш зерттеген осы жерден. Және осы жерде әйел адамның жерленгенін тапты. Ол шамамен 2300 жыл бұрын өмір сүрген. Қасындағы алтын киімдері 14-16 жас қыз баланың мүрдесі алтынмен апталған киімдермен табылды. Сонымен қатар бұл қыз баланың қасында 2 жылқы және 2 шағын әртүрлі құмыралар табылған. Ал бас киімі қызыл матамен және биік сәукеле, алтын оюлы етік, алтын әшекейлі киім, осының барлығы Берел Сұлуына тән. Ал бұл ескерткіш, яғни алтын адам, Өскемен қаласындағы өлкетану мұражайында сақтаулы. Сонымен қатар Берел қорымынан үлкен олжа табылды. Енді жаңа айтып отырмыз, 97 жылдан бері зерттеулер жүргізіп жатыр. Сол кезеңде бұнда тағы бір тілге тиек етіп айтып кететін нәрсе, бұл жерден көп жылқылар табылды. Қазіргі таңда ұлттық мұражайға барып, олардың қалпына келтірілген түрін көруге болады. Олардың сән салтанатты бастан аяқ алтынмен, ат әбзелдері бастарында осындай алтынмен және басқа да құнды материалдардан жасалған әбзелдерімен жерленген екен. Сонда жаңағы жылқылардың тек қана сүйегі ғана емес, сонымен қатар олардың ішінде, яғни асқазанда қандай тамақ жегені де сақталып қалған. Яғни біз осыдан бірнеше мың жыл бұрын, біздің заманымыздан бұрынғы жылдары өмір сүрген жылқылар қандай тамақпен, яғни қандай азықпен қоректенгенін көре аламыз. Сол жерде осындай сақталып қалуының себебі белгілі бір жерлеу дәстүрі болады. Сол кезеңде тоң аймағы дейді. Тоң дегеніміз жердің өте жаңағы терең қазған кезеңде оның не температурасы өзгермейтін, әсіресе таулы аймақтарда болады, температурасы өзгермейтін, әрқашан бірдей температурада сақталатын тереңдікке шейін көмуді үйренген екен. Сол кезеңде жаңағы адамдардың қасына жерленген жылқылардың ішіндегі азық-түліктеріне шейін сақталып қалған. Енді осындай ой келеді, не үшін сақтар осылай қастарына, жерленген адамның қасына жылқы, немесе құмыра, немесе әшекей бұйымдар алтыннан жасап оларды жерледі екен деп. Әрине олардың дүниетанымы солай жасауды бұйырды, себебі олар қайтыс болған адам о дүниеге барған кезеңде сол жерленген заттарын бірге пайдаланады. Осы өмірде ол ханзада болса, о дүниеге барған кезеңде ханзада болып өмірін жалғастырады деп сенген. Оған дәлел бола алатын бұл исседондардың мұртты обасын дәлел келтіруге болады.
мұрттоба дегеніз, яғни исседондар орталық Қазақстанда жерлеген кезеңде адамды бір бөлек, ал жылқысын бір бөлек қасына жерлейтін болған. Адамның жерленген обасы үлкендеу, ал қасында жерленген жылқының төмпешігі сәл ода кішілеу болды. Оның олай жерленуінің себебі, және мұртты оба деп атауының себебі екі жағына тас қиыршықтарынан мұрт сияқты жол, яғни мұрт сияқты екі жақтан тастардан орын қалдырған. Яғни бұның себебі жаңа қайтыс болған адам жылқыға отырып, жылқыға мініп, жаңағы мұрттар көрсеткен, мұрт көрсеткен бағытта о дүниеге аттанады. Яғни мұртты обалар жерленген адамға о дүниеге бағдар беруші ретінде жерленген екен. Келесі алтын адам бұл Талды ханзадасы, ол үлкен олжа. Бұл жерде де алтыннан жасалған бұйымдар өте көп сақталған. 130-дан астам дара алтын бұйымдар сақталған. Сонымен қатар 14 жебесі бар. Бұл ханзада ер адам, 30-35 жастағы ер адам. Сонымен қатар 200-ге жуық ірі алтын бұйымдар табылды. Бұл қарапайым адам емес екенін қасында қойылған заттарына байланысты топшылауға болады. Яғни ол билеуші және жауынгер болуы мүмкін деп айтады. Бұл Талды ханзадасын зерттеген археолог Арман Бесенов деген адам 2009-2010 жылдары табылған жер Қарағанды облысы Қарқаралы ауданынан 44 шақырым жерде орналасқан. Сонымен біз Қазақстанда 8 алтын адам табылған анықтадық. Яғни қазіргі таңда олардың қайта қалпына келтірілген түрін өзіміздің ұлттық мұражайдан барып тамашаласаңыздар, алтын залда барлығы сол жерден көруге болады. Тарих атасы атанып кеткен Геродот өзінің жазбасында сақтардың біз білетін Тамирис сияқты Зарина деген билеушісі болған. Соның басына қойылған пирамида және алтыннан құйылған Заринаның ескерткіші бар деп, ескерткіші қойылған деп жазған екен. Соған қарағанда біз әлі таппаған бірнеше алтын адам болуы мүмкін. Әрине ол біздің ғасырымызға ешқандай қарақшылардан, ұрылардан аман есен жетсе, біз әлі де алтын адамның табыларына күмәніміз жоқ. Ол уақыттың және болашақ археолог тарихшылардың еншісінде деп ойлаймын.